Ассалаумағалейкум, достар. Келесі сатылым LTM 200-лік M14 моделі Бекболат ағамызға Тасторғайға сатылып жатыр. Жақсы аға, еліңізге жарасын. Әумин, рахмет. Сіздерге де рахмет. Мотоцикл өте керім, тамаша. Бәрін айтып, түсіндіріп беріп жатыр бізге. Жігіттер. Рахмет, саудаларыңыз жүрсін. Не үшін LTM мотоциклін талдадыңыз, аға? Бұл енді өзіме, өзім балдарым шешім бойынша осыны малға қарауға, қол үйретуге, айдауға, шаруашылыққа алып жатыр. Шаруашылыққа өте керім мотоцикл деп естідік. Балдарымыз соны келіп қазір айдап қарап, жақсы деп 5 деген баға беріп жатыр мотоциклге. Болды, рахмет аға. Рахмет сендерге де. Астарыңызда тұрсын. Айырамыз анасы. Давай. Альфардқа сият. Tamam, рахмет. Söyle, söyle.